Құрметті талапкер! Сіздерді Ақмола облысы білім басқармасы жанындағы Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің студенттер қатарына қосылуға шақырамыз. Бүгінгі таңда біздің колледжіміз Қазақстан Республикасының техникалық және кәсіптік білім беру жүйесінде жетекші орынды иеленетін заманауи, перспективті оқу орны болып табылады. Let's pay attention to be professional foreign language teacher. English language teachers play a vital role in fostering global communication and understanding. Ағылшын бөлімі білім алушыларды грант негізінде 9 және 11 сыныптан кейін қабылдайды. Білім алушылар студенттер үйімен қамтамасыз етіледі. Біздің негізгі мақсатымыз – шетел тілі мұғалімінің кәсіби қызметін жүзеге асыратын, бәсекеге қабілетті, рухани дамыған, әлеуметтік коммуникативті құзыреттіліктерге ие болатын тұлғаны даярлау. Осы орайда білім сапасын қамтамасыз ету мақсатында колледж қабырғасында білікті мамандар жұмыс атқарады. Студенттердің білім алып, жан-жақты дамуына бағытталған факультативті сабақтар мен үйірмелер, Абай атындағы электронды ресурстық кітапхана, тренажер залдары бар. Шетел тілі мұғалімі біліктілігі бойынша білім алушылар арнайы пәндердің мазмұны аясында ағылшын тілінде тыңдау, сөйлеу, оқу мен жазу қабілеттерін жетік меңгерумен шектелмей, ағылшын тілінің тарихын, лексикалық және стилистикалық ерекшелігімен танысады. Progress, Public Speaking факультативті сабақтарына қатысады. Студенттер білім алу барысында ағылшын тілінде әртүрлі іс-шараларға атсалысу арқылы тілдік дағдыларын, ғылыми әлеуеті мен шығармашылық қабілеттерін дамытады. Біздің колледжді таңдау арқылы сіз ағылшын тілі деңгейін көтеру, педагогикалық тәжірибеге машықтану, коммуникативті құзыретті дамыту, қызығушылығыңыз бойынша қабілетіңізді жетілдіру, құзыретті маман атану мүмкіндіктеріне ие боласыз. Your path to success starts with us. Жетістік жолы бізбен бірге.